Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты қазақ жастары қызметке қашанда дайын. Күні кешегі елбасының индустрияландыру форумында жастарға қатысты тапсырмаларын семейлік жастар қызу қуаттап отыр. Әсіресе жоғарғы оқу орындары мен техникалық мамандыққа оқытатын білім ордаларындағы студенттік жастар тарапынан белсенділік басым. Себебі мемлекеттік жастар саясат туралы заңды жетілдіру, жаңғырту қажеттігі жайлы президенттің тың тапсырмасы құрыштай қайратты жас буынның болашақтағы бағдаршамына айналуға тиіс. Елбасымыз жастар саясаты туралы заңды жаңадан жаңғыртып қабылдау керек деген айтқан болады. Енді қазір ол осы ауылдық жастарға, жұмысшыл жастарға, одан кейін мүмкіндігі шектеулі жастарға, келіп жатқан қандасымыздың арасындағы жастарға көп көңіл бөлінеді. Елбасымыз айтқандай, осы өз елімізде, туған жерінде білім алып, еңбек етіп, өзінің әлеуетін толық қанды арттыруға мүмкіндік алады. Үлкен ірі өндірістерді инновациялық тұрғыда көтерудің өзін елбасы айтқандай, нанотехнология, басқа да жаңағы электрлік қуаттарын жаңарту технологияны қолдану үшін мамандар керек. Ол мамандар біздің Қазақстандағы жоғары оқу орындарында және кәсіптік деңгейдегі оқу орындарда дайындалып отыр. Әрине, оларға қазіргі кездегі жаңа технологияға байланысты оқу жоспарларында студенттерге деген жаңа лабораториялар, зертханаларды дайындап беруіміз керек.